Осы нәрсені түсінді қой, а? Қазір біздің айтайын деп отқан дүниеміз Пайғамбар Мухаммед саллаллаһу алейхи вассаламның діндегі орны. Және біз бұл исламмен өмір сүрген кезімізде, ислам қағидаларымен өмір сүрген кезімізде ұстанымымыз қалай болу керек? Ұстанымымыз қалай болса, сол жайында кішкене не қыламыз, иншалла, сол жайында кішкене сөз қозғаймыз. Аллаһ субхана ва тааля Құран-ы Ниса сүресінің аяттары. Ниса сүресінің қазір біз 58-ші аяты. Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Инналлаха ямурукум ан туаддул аманата аманати иля ахлиха ва иза хакамтум байнан-наси ан тахкуму биль-адли. Инналлаха наим ма яъизукум бих. Инналлаха кана самиан басира. Бір аят. Деді де: "Инналлаха ямурукум ан туаддул аманати иля ахлиха." Расында Аллаһ субхана ва тааля сендерге, эй момун мусулмандар, расында Аллаһ субхана ва тааля сендерге аманаттарды өз ийелеріне дұрыс тапсыруларыңа бұйырады дейді. Аманат деген нәрсені, аманат деген сөздің ішіне өте көп дүние кіріп кетеді. Ол дұрыс сөйлеу, біреудің алған нәрсені қайтып өзіне алып барып беру, біреудің саған сеніп айтқан сөзінің сырын сақтай алу, сол сияқты, яғни аманат саған біреу тапсырылған нәрсені дұрыс орындау, өзіңе тапсырылған жұмысты, өзіңе тапсырылған міндетті не дұрыс орындау. Дәл сол сияқты аманат деген сөздің ішіндегі ең үлкені бұл не? Бұл дін біз үшін аманат. Бұл шариғат, ол біз үшін аманат. Бұл дін мен, бұл шариғат мен Аллаһ субхана ва тааляның ғой ол. Аллаһ тағала қалағандай өмір сүруге біз міндеттіміз. Сол үшін біз мұсылманбыз. Яғни аманат деген нәрсе мынау зат сияқты адамдардың арасындағы мағынасы бар, и аманат деген нәрсенің пенде мен Алланың арасындағы аманаты бар. Адамдардың арасындағы аманаты біреудің абыройы, біреудің мал дүниесі, біреудің сөзі, оларға не қылмаймыз, қиянат жасамаймыз. Ал Алла мен пенденің арасындағы аманаты ол не? Аллаһ тағаланың оған берген діні. Оны дұрыс не қылу, орындау. Оның дәлелі Аллаһ тағала Құран-ы Кәрімде анау біз бұл дінді, яғни инна арадналь аманата деп айтады ғой. Бұл аманатты біз аспандарға, тауларға не қылдық дейді? Ұсындық дейді. Бірақ олар оны алудан не қылды? Бас тартты. Оны кім алып алды өзіне дейді? Инсан, адам алып алды дейді. Яғни аманат деген сөздің мұны осындай несі бар екен, мағынасы да бар екен. Сосын айтады: "Ва иза хакамтум байнан-нас." Енді адамдардың арасында бір үкім шығаратын болсаңдар, "Ан тахкуму биль-адл." Не қылыңдар? Әділдікпен үкім шығарыңдар. Дұрыс үкім шығарыңдар. Яғни Алла разы болатындай Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның жолымен үкім шығарыңдар дейді. Яғни қандай да бір адамдардың арасындағы үкім шығарсаңыз да, өзіңіздің өзіңізге жасаған үкіміңіз болса да, Алла екеуіңіздің араңыздағы үкім болса да, бүкіл нәрседе Аллаһ бұл мәселеде қалай шешті, Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам бұл мәселеде қалай шешті, шариғат, фиқҳи мәселелер болсын, не болмаса ақидави мәселелер болсын, не болмаса өмірдегі қарапайым өмір сүрудегі жағдайлар болсын, барлығында әділдік. Әділ деген нәрсе не ол? Әділ деген нәрсе мен оны солай орындауым керек. Оны орындағанымнан кейін Алла менен пендем жарайсың. Сен жарайсың, сен дұрыс орындадың, саған мынау сауап деп берілетіндей дәрежеде не істеу? Орындау. Алла субхана ва тааля бүкіл момын мұсылмандарға не қылады? Егер де сендер адамдардың арасында үкім шығаратын болсаңдар, адамдардың арасында бір жағдайды шешесін болсаңдар, оны не қыңдар? Әділдікпен үкім шығарыңдар. Әділдікпен үкім шығарудың алдында уже адам баласына, момын мұсылмандарға оның туысқандары, оның бауырлары, оның жора жолдастары деген нәрселер не қылмайды? Ол жүрмейді. Хақ па? Ол болды, хақ дейді. Батыл ма? Болды, ол не болады? Батыл болады. Сосын Алла субхана ва тааля жалғастырып айтады: "Инналлаха наим ма яъизукум би." Аллаһ тағала қандай сендерге жақсы осылайынан не қылады? Өзінің дағуатын жасайды дейді. Қандай Аллаһ тағала жақсы осылайынан өзі разы болатын істеге сендерді шақырады дейді. Ең алғашқы уағызшы дейміз, ең алғашқы уағызшы демейік, Алла субхана ва тааля біздерге не істесек разы болатынын бізге не қылды? Құран арқылы үйретті. Құран бұл ең үлкен уағыз. Құран бұл Аллаһтың бізге айтқан несі? Уағызы. Ал Құранды Аллаһ тағала өзінің уағызшыларымен бізге не қылды? Жеткізді. Ең алғашқы уағызшы ол кім? Ол Жәбірейіл алейхиссалам. Жәбірейіл алейхиссалам кімдерге уағыз жасады? Пайғамбарларға. Ең соңғысы кімге жасады? Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам кімге жасады? Сахабаларға. Міне осылайынан қазіргі таңға шейін не жетіп келе жатыр? Аллаһ тағаланың уағызы жетіп келе жатыр. Бұл бүкіл дін, бүкіл шариғат, бұның бәрінің түбі кімге барып тақалады? Яғни Аллаһ тағаланың өзіне барады. Сол үшін мына жерде Алла субхана ва тааля сендерді қандай көркем бір уағызға шақырлайды, қандай да бір көркем уағызға айтады деген, яғни айтады деген емес, енді шарлайды деген айтатын болсақ, ондай болатын болса, кез келген уағызшы, кез келген дінді жеткізуші, кез келген дін айтып жатқан адам не қылу керек? Ойлану керек. Мен қазір сөйлеп жатқан сөздерім кімнің атынан сөйлеп жатырмын?
Allah'ın adından söyleyip atırım. Şimdi özünüz oylayınız. Allah'ın adından söyleyip durup bir nesilge katilesseniz jağday ne olur? Allah'ın adından söyleyip durup bir nesilge katilessek, bir dürüst emes nesini aytsak, hükümdü burmalasak, şariatka say emes aytsak, nemese Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne say emes aytsak, jağdayımız ne olur? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özü aytadı qoya, kim de kim menin artından bir nesini, yani bir sözde ädiyege ötürük aytatın bolsa, kay jerden orun alsın deydi? Tozaqtan orun alsın deydi. Peygamberin sözü ne? Sonday tozaqtan orun alu bolsa, Allah'ın sözüne hüküm ne boladı? Әшейін пайғамбардың сөзін дұрыс емес айтқандығы үшін адам тозаққа түсетіндей дәрежеге баратын болса, Алланың сөзін дұрыс емес айтудың үкімі қалай болады? Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзіне Аллах тағала "Валау тақауала алейна бадал ақауил" деп, егер де сен біз жайымызда өзіңнің ойыңнан кейбір нәрселерді айтатын болсаң, біз сенің не дейді, мына күре тамырыңды өземіз дейді. Яғни сені азаппен ұстаймыз деген сөз. Пайғамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламның өзіне ойынан сөз сөйлеуге достық берілмеген. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in özüne karanız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela Kur'an'da kul kul huvallahu ahad kul a'uzu bi rabbin nas kul ya eyhel kafirun degense kul degen neler var? Sözler var. Ayt ayt degen sözler var. Bu sözler qalay payda bolgan? Bu söz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aldına kelipti adamlar suraydı. Ey Muhammed eger sen peygamber bolsan kani bizge Zulqarnayn jayında aytıp ber. Bizge Kah adamlar jayında aytıp ber. Bizge Musa'nın oqiqası jayında aytıp ber. Mınağa ne deysin? Mınağa ne deysin degende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Бүйтіп отырып алып, мынау негіз мынандай деп сөйледі ма? Жоқ. Не болды? Жын болды. Нені күтті? Уахиді күтті. Сол үшін Аллах тағала айт деген сөзін деп аманат ретінде бізге не қылды? Айт деп Алла маған айтып жатыр деп өзінің аузына шығып атқан сөздің Алланың сөзі екендігін айтқызды. Ондай болатын болса, дін жайында біреу сөйлейтін болса, онда ол сөйлеп атқан сөзі оның артында Аллах тұрғанын жақсы ұмытпау керек. Бізде жаман әдет бар қауымның арасында. Дін жайында кез келген адам әңгіме айтқысы келеді. Мысалы, менің тісім ауырса, мен қандай докторға барам? Травматологқа барам ба? Жоқ, стоматологқа барам. Неге мен травматологқа бармаймын? Тісім ауырып жатыр ғой. Ол да доктор емес, айырмашылығы жоқ қой. Жоқ, ол олай емес. Яғни әрбір саланың несі болады, өзінің маманы болады. Неге енді мен тісім ауырса стоматологқа барсам? Егер де бір жерім сынып па, шығып па, жарылып па қалса травматологқа барсам, немесе операция жасалу керек болса хирургқа барсам да, бірақ именно шариға үкімдерге келген кезде мен кез келгенде баруым керек. Біз бар, мен мысалы стоматологқа бардым. Стоматологиядан мүлде нем жоқ, хабарым жоқ. Енді маған доктор айтады ғой, тісіңді биту керек, биту керек, биту керек. Сол кезде мен оған ақыл айтам ба мен? Мен үндемеймін. Неге? Өйткені он жайында менде не жоқ? Менде ілім жоқ. Дәл сол сияқты шариғаттың өзінің нелері болады, мамандары болады. Бір жыл, екі жыл, он жыл, он бес жыл оқыған өзінің нелері, ұстаздары, мамандары, Құран аша алатын, кітап аша алатын, хадис аша алатын, фиқ аша алатын мамандары болады. Міне сол мамандарға сөз берілу керек сол жерде. Қалған адамдар сол мамандардан біз барып стоматологтың алдына жым отырғаным сияқты біздің алдымызда олар не істеу керек енді? Олар солай жым отыру керек. Сонда ол не болады? Сонда ол әділеттілік болады. Нерде келіп алып, трактористі келіп алып, өзінің әңгімесін айтады. Анерде келіп алып, докторың да келіп, өзінің әңгімесін айтады. Анерде келіп алып, әншілерің де келіп алып, өзінің ақылын айтады. Бұл шариғат әркімнің ойнап айта беретін дүниесі емес қой. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзіне Аллах тағала, егер де сен біз жайымызда өзіңнің ойыңнан сөз айтатын болсаң, біз сені азаппен ұстаймыз деп Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламға айтылған болса, басқалардың жағдайы не болады? Сол үшін бұл жерде сол нәрсені не қылу керек, соны білуіміз керек.